Ерлан Рызқали, дәстүрлі әнші. Енді сол әкем қандай адам еді? Ол әкем өте ақ көңіл, ақ жарқын және жер қозғалса да қозғалмайтын ұстамдылығы бар еді, сабырлығы. Ешкімге көз алартып дауыс шығарған өмір бақи, дауыс көтергенін көрген емеспін. Өмір қашан көрсең жылы шыраймен, жымиып қана, көзі жайнап, өзі жүзінен оқысының сондай бір таза адам екенін көрініп тұратын. Бір адамға ренжуді білмейді, қатты ренжігеннің өзінде де, әй, жарайт қойшен деп, қолын бір сілтеп жүре береді. Сен оңбаған бүйтпедің, сен сүйтпедің деп дауыс көтеріп оқысы демен, өмірі көрмеген. Және де енді ол кісінің кереметтілігіне де әр шаруасын ұқыпты жасайтын еді. Өте тиянақты адам болатын жарықтық. Ер жеткен соң бізбен досындай сырласатын. Сонда әңгімелеп отырғанда өзінің өмірден өткергенін, жастық шағында жалғыз қалғанын, енді алдында туған ағасы болған Тілекқали деген, ол кісі үйленіп ерте қайтыс болып кеткенін, артынан ерген інісі болған Кенжеғали деген, ол бозбала шағында кетіп қалған, қайтыс болып кеткен. Соны жаңағы Әзімбайдың жалғыз ұлы өзім қалдым деп, ағам да жоқ алдымда арқа сүйейтін, інім де жоқ, інім бар ғой деп алаңдамай жүретін тынысым болатын дейді. Екі апасы болды, осылардың барлығын дейді. Жаңағы үлкен ағасының үйде жесір қалды ғой енді біздің үлкен шешеміз. Сосын кейін оның қаншама баласы бар. Әрқайсында 7-9-10 баладан. Енді екі апасы да жастайынан жесір қалған. Сол өзіміздің 11 бала бар. Соның барлығын бөліп жармай, бәріне кәдімгі азамат болып, бой көтеруіне, өмірге құштар болып өсуіне, қатарға енуіне өлшеусіз үлес қосқан екен ол кісі. Бәрін жағдайын жасап, еңбек еткен. Мен жаңа дастарханның үстінде домбырамды ала салып, айқайға басып ән айтып отырамын. Кейбір жер келсін келмесін, жаңағы балалық қой енді, боз балалық шақ, ұрай береміз жаңа. Соның әкемнің бет жүзіне қарап отырамын жаңа. Жақтыртқан жерінде жай машуақ жымиып отырады. Енді бір жаман болмай қалған жерінде тітіркеніп кетеді жаңа. Бүйтіп алыстап, дастарханның басын тіксініп тартып отырып қалады. Бірақ сонда да менің көңілімді қимайды. Қой шей болды деп айтасыз да болады ғой мысалы. Бірақ үндемейді, тыңдап отырады. Сосын ақырын тыңдап болғаннан кейін маған жеткізгеннің өзінде де мен жүрегіме тигізбей айтады. Көңіліме ауыр келмейтіндей жаңағы майдалап жеткізеді. Балам, сен жақсы айтып отырсың, бірақ мына жерінде бар ғой негізі, мынандай дүние бар еді, жүсекең былай айтатын еді. Мен Жәнібекпен дос болдым ғой, Жәнібектің жанын бірге жүрдік, үйге келгенін көрдің ғой Жәнібектің. Жәнібек былай айтатын еді деп маған жаңағы түзетіп жүреді майдалап. Ал егер ол кісі маған бірден түре қойып, ей мынауың дұрыс емес, бар кет, анауың мынандай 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 десе, менде де мінез бар ғой, менде жаңағы бұртиып қалуым мүмкін ғой. Бірақ ол кісі соның бәрін, мұның барлығы айналып келгенде әкемнің білімділігінде, әкемнің тереңділігінде. Ал әкем білімді қайдан алды дегенде, ол әкем енді кітапты жастанып оқитын, басына жастап жатып кітаппен тұрып кітаппен ұйықтайтын ол кісі. Заманның қай заманның болмасы, қандай газеті бар, қай өңірдің газеті бар, барлығында біздің үй жазылып тұрады. Ол уақытта газетке жазылатын ғой, бәріне жазылатын, бәрін әкем тегіс оқитын және оқығанда да жылдам оқиды, көз өспейді. Мен ойлайтынмын ол кісі өтірік оқитын шығар деп. Енді баламыз ғой, енді қызығатынмын. Сосын бір екі мақаланы оқып алып, мына жерінде бүйдеп айтты деп сөзге араласып нетіп қойған кезімде, ей сен дұрыс түсінбегенсің, дұрыстап қара, ана жерінде былай жазылған, былай жазылған деп тұрып түсініп ашып терең түсіндіріп жүрген кезде, мен өзім дұрыс оқымағанымды аңғарып, ана кісінің сонша жылдам оқыса да бір нәрсені қалт жібермейтін оқыптылығы ғой бұл, тиянақтылығы. Сонысында таңғалады.
мен әлі күнге дейін әкеме іштей жетсем деп кітап оқу жағынан сондай болсам деп талпынып келемін. Сондай керемет жинақ адам болатын, таза адам болатын ол кісі. Әкеміз енді балалардың біреуінде қол жұмсап көрген емес. Өйткені әкенің мысы басып тұратын. А оның мысын, оның тұлғалық дәрежесін биіктететін біздің анамыз еді. Ей балалар ана, әкелерің келе жатыр дейді. Әкелерің келе жатыр деген кезде бүкіл шашылып жатқан үй тарс-тарс бәріміз бөліп алып, жинап-жинап тым болмаған адамдай дайын тұрамыз. Әкеміз келеді, үйдің бәрі тап-таза, бәрі керемет, бәрі ақылды. Сосын енді ол артық әңгіме айтылмайды. Дастарқан басын отырады, тамағын ішеді, айтып-бүйтіп кете береді. Бірақ өзінің әкелік міндетін атқарады. Дастарқан басында керемет әңгімелер айтылады. Ескі тарихтан, біздің бабаларымыздың кім болғаны, оның мысалы Абайдың әрбір қара сөздерін жатқа білетін ол кісі. Өлеңдерін жатқа біледі. Бұқар жырау толығымен жатқа біледі. Мынау кәдімгі жыраулар поэзиясын керемет жатқа білетін кісі болатын ол кісі. Алаштың зиялыларының өмірбаянын мынау біздің мектепте оқытылмайтын бағдарламалардан бөлек тың деректермен бізді толықтырып отыратын. Дастархан басында ақырын бірде Міржақып былай депті ғой, оның салдары мынау еді деп айтқалып, бірде Мағжан мынандай болды. Негізі Мағжанның өлімі күмәнді. Ол кезде бізде мысалы Мағжанды 31-ші жылы атты болды, сонымен тоқтады ғой. Ол сол уақытта мен бала күнімде әкемнің айтып отыратын әңгімесі. Мағжанның өмірі деген күмәнді ол. Ол 56-шы жылы өлген деген дерек бар. Оны Бауыржан көрген екен. Оны Ақтауда осындай деген бір ақсақалдардың Мағжанмен жаңағы бір камерада отырғанын соның бәрін қайдан біліп отырады енді. Оның бәрі жаңағы алып отырған газет журналдарда өзінің оқитын кітабында. Соны оқыған білген баласымен бөлісе білді ол кісі. Соның арқасында Құдайға шүкір біздің әулеттен елдің алғысына бөленген балалар өсіп өркендеп шықты. Енді бірыңғай әкем туралы айттым, енді бір шешем туралы айтайын. Енді бұл шешемнің де бір кереметтігі бұл әкеме еш уақытта дауыс көтеріп көрген емес. Әкеміздің алдынан кесе көлденіп өткен жоқ. Қашан көрсек те осы Ырысқалиым, Ырысекем, әкелерің деп отырады бізге. Әкенің әкелігін, тұлғалығын асқақтатқан шешеміздің кәдімгі қазақтың аруы ретіндегі абыройы мен үшін ерекше. Жаңағындай бір сөз енді. Әкең келе жатыр деген сөздің өзінде түсінген адамға бұның астары терең ұғымы. Әкені сыйлай білу, әкенің алдынан өтпеу, осының барлығын енді қанатымыз қатайып, буынымыз бекігеннен кейін өзі мына ата-ананың қадірін балалы болғанда білерсің дейді ғой, ағайынның қадірін жалалы болғанда білерсің. Шын мәнінде мен өзімнің әкеммен өзімнің шешемнің қадірін сезінгендігім, білгендігім өзім әке атанған кезде. Толық түйсіндім, сезіндім деп айтылам. Оған дейін менде жай балалық махаббат, балалық сезім, балалық түйсікпен ғана түйсіндім. Ал қазір енді ойлап отырып қарасам, өзім де мысалы қыздарымды, ұлымды кішкентай көріп отырған кезде қарадай қарап соларға ойнап жатса бір құлап қалатындай бір өзіңнен бір қауіптеніп, біреумен әңгімелесіп, яғни басқа нәрсемен айналысып отырсаң да бар ынтаң, назарың сол бала ойнап отырған жақта болады. Құлап қала ма екен, біреумен қағып кете ме екен деген бір іште бір сақтық болады, дайын тұрасың бір. Қандай да бір жағдай бола қалса атып тұратындай. Бұл менің ғана сезім. Бір айналдырған бір 3-4 балама деген. А менің шешемнің жүрегі не болды деймін да мен 11 бала. Ал әкем ше 4 семьяны бағып өсірген. Әрқайсысының әкесіндей қамқор болған адам. Олардың жүрегі қандай болды деген деймін да менің мына қазіргі сүйсініп, сезініп жүрген, көріп жүрген кішкентай бір титтей бір ауыртпашылығым, балаға деген алаңдауым
менің әкемнің, менің шешемнің алдында солармен салыстырғанда түк көтермейді екен ғой деймін. Сонда оларға деген Құдайдың берген не деген кең жүрегі, не деген сабырлылығы, қайраттылығы, адалдығы, жігерлілігі. Мен осыған әлі күнге дейін таң қалам және миым жетпейді, жетпейтін де шығар. Мен енді бұл жерде әкемнің әншілігі туралы айтайын деп. Әкемнің әншілігін Жәнібек Кәрмен, Қазақ СССР-ның халық әртісі Мәдениет Ешекеев, Жүсіп Бегелебековтің алғашқы шәкірттерінің бірі болған менің ұстазым осы кісілер ерекше бағалаған. Сол әншілігінің кереметтілігі сол СССР көлемінде 33 жасында әкем СССР көлемі бойынша көркем өнерпаздар жарысы деген болған ол уақытта. Сонда біздің Қазақстанның атынан барып лауреат болып екінші орын бекен, бірінші орын бекен сонда жеңіп келген. Мен есімді жиып міне өнер адамы өнерге шынай қадам басқанымда менің әкем ән айта алған жоқ. Ол кезде әкем инсульт алып қалды. Бір қол бір аяқ істемеді. Өзі төрт рет инсульт алды, төртіншісінде көтере алмады, қайтып кетті төртіншісіне. Сонда менің арманым енді әкемнің жаңа айттым ғой, бала күнімнен оның үні құлағымда әлі күнге дейін сыңғырлап тұратын Әміре Қашаубаевтың даусындай. Мен Жүсіпбектің, Манарбектің даусындай деп айтып тұрған жоқпын. Жәнібектің, болмаса басқа әншілердің, Мәдениеттің даусындай деп айтып тұрған жоқ. Әміренің даусындай дауыс еді. Қуатты, сұдым және күшті дауыс еді. Өтті. Енді мықты. Әлемдік деңгейде алатын болсақ, Лучано Паваротти деген мықты аңыз теноры болды ғой. Бүкіл әлем біледі. Сол кісінің дауысы мен пара-пар дауыс еді. Менің үні құлағымда. Соны аңсайым, соны тауып алсам, шіркін-ай. Мен соны тауып алып өзім тыңдасам. Менің әкемді тыңдаған адамдарым, менің әкемнің достары мені тыңдаған сайын сенің әкеңнің өкшесіне де жетпейсің дейді. Тобығынан келмейді сенің дауысыңды. Әншілігіңді дейді. Өйткені олардікі рас, мен мойындаймын, өйткені менің әкемнің құдіреттілігі сонда еді ол әншілігі. Биіктігі, деңгейі сол еді. Шіркін соның дауысы қалғанда жақсы болатын еді деп ойлаймын. Аңсайсың, армандайсың. Менің әкем мен шешеміздің біздің бүкіл балаларына бірдей қарады. Алалаған жоқ. Мынау менің әкесінің баласы, мынау шешесінің баласы деген жоқ. Бәрін тегіс балам деп бала бауырына басты. Бір жерден келсе бәрімізге бірдей нәрсе алып келеді. Басым болса менікі ғана басым болады, өйткені мен сүт кенжесі болдым. Барлығына бірдей сарқыт алып келеді, базарлық алып келеді, бәрін тең бөліседі, ойнатады, қыдыратады. Әкелік, аналық, барлық осы махаббатын бүкіл баласына бөлді, соған жұмсады, сарқытты, сарқыды, соған сарп етті бар күшін. Бізге айтқандағы бұл кісілердің өмірлік біздің менің өзімнің ұстанымы ретінде алған сөз. Өмір жүрген жерінде айтады. Балам, өмір өзі ұстаз, өзі сені жөнге салады дейді. Бірақ дейді, сен кітаппен дос бол дейді. Кітаппен дос бол. Өмір ардан аттаушы болды. Адал болды. Шындықты қиын болса да жасырып қалмады. Осы дүниеде осыны жаныңда сақтасаң, Құдайға жағасың дейді. Арғарай намазыңды оқисың ба, оразаңды тұтасың ба, ол сенің жеке өзіңнің Құдайдың алдыңдағы құлдық міндетің деп менің өзім әкем өсиет еткен еді. Осы өсиеті менің жадымда қазір сол менен қал қадірімше әрекет етіп келе жатырмын.